астана опера оркестрінің бірінші скрипкасы бағдат әбілханов бетховеннің туындыларынан тұратын екінші кешін өткізді музыка құдайы қоныстанған опус деген атаумен өткен концертте композитордың скрипка мен фортепианоға арналған сонаталары орындалды почему именно бетховен неліктен бетховен барлығыңыз білетіндей өткен жылы бүкіл әлем неміс композиторы бетховеннің мерейтойын кең ауқымда атап өткен болатын Бізде де өз өлесімізді қосып марафон бастадық яғни композитордың скрипка мен фортепианоға арналған барлық санаталарын орындаймыз деген мақсат қойдық кеште кемеңгер композитордың нөмірі екінші түртінші және алтыншы санаталары шырқалды туындылар бетховен шығармашылығының бастапқы кезеңінде жазылған бұл санаталарды ол ұстазы антонио салери мен мәртебелі қамқоршыларына арнаған концертте фортепиано партиясын орындаған салтанат әбілханованың айтуынша бетховен жазған музыкаға ғашық болмау мүмкін емес знаете я все больше бетховеннің музыкасына күннен күнге ғашық болып келем десем артық айтқандық емес концерт барысында композитордың туындыларын бойымнан өткізіп түрлі күйгешем кешемін ләззат аламын осы концертті өткізуге бастамашылық танытып қолдау көрсеткен ағама алғыс айтқым келеді танымал скрипкашы сәуір айында бетховенге арналған үшінші концертті өткізуді жоспарлап отыр осылайша жыл соңына дейін композитордың он санатасы өнер сөрі қауым назарына ұсынылатын болады естеріңізге сала кетейік бағдат әбілхановтың неміс композиторына арнаған алғашқы концерті бұлтыр қазан айында өткен қазақстан республикасының тонғыш президенті елбасының жаңа музейінде қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері белгілі кескіндемеші кәміл молашевтың шығармалар каталогының тұсаукесері кесерімен кәміл молашевтың өнер әлематты жеке көрмесінің ашылу салтанаты өтті экспозицияда шебердің 1974-2017 жылдар аралығында жарық көрген отызға жуық жұмысы ұсынылды суретшінің туындылары жанр мен стиль тұрғысынан сан алуан женские образы әйел образы мені жастайымнан шабыттандыратын тақырыптардың бірі ал ақан сері сүйінбике тарихи образдарды мен ұлттық салдастырлермен, мәденетпен, менталитетпен сұлулық және шынайы ішкі сезімдермен байланыстырамын аталмыш көрме елбасы кітапханасының танымал авторлардың шығармашылығын ретроспективті түрде көрсетуге бағытталған тәуелсіздіктің мәдени коды атты жаңа ғылыми экспозициялық серіктестік жобасының жұмысын ашты қазіргі заманғы өнер туындылары егімен қазақстанның даму үшіндіғының көрінісі болып табылады танымал авторлардың жұмыстары уақыт сынынан өткен және оларды елдің күнделікті шығармашылық өмірінің бір түрі ретінде қарастыруға болады дейді ұйымдастырушылар эрмитаж музея, Ютуб желісінде белгілі сәулетші огюст монферанның 235 жылдығына арналған эфир өткізді Монферанның есімі ең алдымен Исакиевтік ғибадатқанасында елеулі ғимаратпен байланыстырылады заманауи сарай алаңын александрлық бағанасыз елестету мүмкін емес оның да авторы біртуар архитектор монферан болып табылады ол сондай ақ қысқы сарайдың жиырмаға жуық салтанатты залын декорациялаған олардың түпніс қалық кейіпі 1837 жылы болған өрт салдарынан бұзылған еді эфир барысында эрмитаж қызметкерлері көрермендерді олы сәулетшінің құндысыз балармен таныстырып оның өмір баянынан қызықты ақпараттармен бөлісті корольдік ковин гарден театры Фредерик Аштанның Четная предосторожность балетінен үзінді жариялады ағылшын хореографының жарқын әрі көңілді балетінде негізгі партияларды наталья осипова стивен макрей және филипп масли орындады спектакльдің премьерасы 1960 жылы үлкен жетістікпен өткенеді. балет әлі күнге дейін корольдік театрдың репертуарындағы шоқтығы биік туындылардың бірі бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз жиырмасыншы ақпан күні Трансформа кеңістігінде вавилонская башня спектаклі өтеді сәкен Сейфулин атындағы қарағанды облыстық қазақ драма театрында 20 ақпан күні Махабат қызық мол жылдар қойылымы 20 жиырмасыншы ақпан күні теміртау балалар мен жасөспірімдер театрында просто удивительная дура драмасының көрсетілімі өтеді